Өзге де ақпарат. Алматыда аптап ыстық. Бүгін қаладағы ауа температурасы 40 градусқа дейін көтерілді. Қазгидромет мекемесі синоптиктерінің мәліметінше еліміздің оңтүстігі мен оңтүстік шығыс аймақтарында күн райы ыстық болып тұр. Себебі Иран, Ирак және Ауғанстан жақтан келген құрғақ ауа Орталық Азия елдері арқылы еліміздің батысы мен оңтүстік бөлігіне жетті. Шілденің шіліңгірінде қала тұрғындары су бұрқақтар мен өзен суларды заялайды. Шаңқай түс әлетінде адамдардың күн астында ұзақ жүрмей суды жиі ішкені абзал, дейді мамандар. Алдағы үш тәулік бойы Алматыда ыстық ауа сақталады. Жауын шашын болмайды. Түнде ауа температурасы плюс 20-25 болса, күндіз 38 градусқа дейін көтеріледі.